Армысыздар. Былтырғы жылдан бері елімізге келетін қандастарға ата жолы картасы беріліп жатыр. Ол не және оны алған адамдарға қандай мүмкіндік беріледі? Мұны білген абзал. Ата жолы картасы кімдерге беріледі? Оны алу үшін қандай құжаттар өткізу қажет? Карта иелеріне қандай талап қойылады? Бүгін осы тақырып төңірегінде ой қозғаймыз. Ата жолы картасы этникалық қазақтарға елімізде бизнес жобаларын іске асыруға және елде тапшы мамандардың қызмет етуіне берілетін құжат. Карта иелеріне республика аумағында азаматтықтарын сақтай отырып, 10 жылға дейін тұрақты тұруға рұқсат етіледі. Бұл құжат Қазақстанға келіп, тың кәсіп бастағысы келетін қандастарға беріледі. Оны құтты мекен мобильді қосымшасынан өтініш беру немесе Қазақстан елшілігіне жүгіну арқылы алуға болады. Тіркелгеннен кейін өтінім 5 жұмыс күн ішінде қаралады. Содан кейін әлеуметтік қорғау және халықты жұмыспен қамту саласындағы жергілікті атқарушы орган сол қосымша арқылы алушыны құжаттың ұсынылғаны туралы хабардар етеді. Ата жолы картасын алғаннан кейін этникалық қазақ виза алу үшін еліміздің сыртқы істер министрлігінің шетелдегі мекемесіне, консулдыққа немесе елшілікке жүгіне алады. Тұратын елінде Қазақстанға визасыз режим болса, көшіп келушілердің келуі мен болуының қазақстандық тәртібіне сәйкес бірден елге келе алады. Келгеннен кейін ата жолы картасының иегері ұзарту мүмкіндігімен 10 жыл мерзімге тұруға. Ықтияр хатты рәсімдеу үшін аумақтық ішкі істер органдарына жүгіну тиіс. Карта алынған санатқа байланысты этникалық қазақ не жұмыс берушімен шартқа қол қояды. Және оны еңбек шарттарын есепке алудың бірыңғай жүйесінде тіркейді. Немесе өзінің бизнес жоспарын жүзеге асыруға кіріседі. Ата жолы картасын алушылар негізі олар бизнес көлік бізге бизнес көшіп келушілер. Немесе этникалық қазақтар, яғни сұранысқа біздің мемлекетіміздегі сұранысқа ие мамандықтарға ие осы этникалық қазақтар алады. Ата жолы картасы иегерлерінің этникалық қазақтардан басты айырмашылығы олар басқа елдің азаматы болып қала отырып, азаматтар мен қандастар сияқты құқықтарға ие болады. Мәселен, олар жұмысқа орналаса алады, кәсіп бастауына мүмкіндігі бар. Медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде әлеуметтік төлемдер жүргізуге және қызмет алуға құқылы. Тегін орта білім ала алады. Мемлекеттік мекемелерде тегін арнаулы орта немесе жоғарғы білім алу конкурсына қатысуға немесе жеке оқу орындарында ақылы оқуға мүмкіндігі бар. Бұдан басқа ата жолы картасы иелері Қазақстан азаматтығын оңайлатылған тәртіппен ала алады. Алайда ата жолы картасы бар қандастарымыз елімізде болып жатқан сайлау науқандарына қатысып дауыс бере алмайды. Референдумға келіп таңдау жасауына мүмкіндігі жоқ. Бұдан бөлек ата жолы картасын алғандар мемлекеттік қызметте жұмыс істей алмайды. Ата жолы картасы 2023 жылдың 7 айынан бастап қолданысқа енді. Осы уақыт аралығында бізде қазіргі таңда 63 өтінім. Оның ішінде 27 өтінім ол бизнес иммигранттар, екіншісі 36-сы ол сұранысқа ие мамандықтар. Сұранысқа ие мамандықтардың ішінде ең бұл инженер, физиктер бар. Инженер математиктер де бар, және де біздің педагог, дәрігерлер де бар, инженерлер де, сондай ақ химиялық технологиялар мамандықтар бойынша тиісті мамандар жұмыс жасауда. Былтыр ата жолы картасы 57 қандасқа берілген. Оның ішінде сұранысқа ие мамандықтарды меңгерген 31 адам және 26 кәсіпкер бар. Ата жолы картасын алған этникалық қазақ көбінесе Астана мен Алматы қаласында тұрады. Осы күні бұл құжатталуға ниетлер саны артып келеді. Ресей Федерациясы, Германия, Қытай сияқты таяу шетелдермен қатар ата жолы картасын алуға ақш еуропалық одақ елдерінің азаматтары этникалық қазақтар да қызығушылық танытуда. Қазіргі таңда министрлікпен біз жұмыс тобын құрып жатырмыз. Сол жұмыс тобы арқылы осы ата жолы картасын бұдан әрі жалғастыру, яғни бізде ата жолы иегерлеріне қаншама ұсыныстар келіп түсуде, осы ұсыныстарды ескере отырып және мемлекеттік органдардың ұсыныстарын ескере отырып біз осы ата жолы картасын қазіргі таңда жетілдіріп жатырмыз. Ол жетілдіріп заңнамалық тұрғыда өзгерістер жасағымыз келіп отыр. Осы бойынша біз жұмыс тобымыз қазіргі таңда оны пысықтаудамыз. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық.